Ғылым неге дамымай жатыр? Мәжіліс депутаттары жалпы отырыста ғылым және технологиялық саясат туралы заң жобасын талқылауда ғылым министрі Саясат Нұрбекті әбден сынға алды. Себебі Қазақстанда жер қойнауын пайдаланып отырған шетелдік компаниялардың табысының 1% ғылымға бөлу мәселесі бақылаусыз қалған. Ғылыми талдау жоқ, отандық ғалымдарды әлеуметтік қорғау мәселесі қамтылмаған деп даурықты депутаттар. Мәжіліс талқылаған ғылым және технологиялық саясат туралы заң жобасы ғылымды басқару моделін жетілдіруге, ғылым қорының жұмысын реттеуге, ұлттық ғылым академиясының мәртебесін айқындауға бағытталған. Алайда депутаттар бұл құжатта ғылымды дамыту идеясы жоқ деп сынады. Ғалымдардың әлеуметтік жағдайы да қамтылмаған дейді олар. Ғылымды бюджеттен қаржыландыруда ашықтық жоқ, бюрократия, қиындықтар, ғылыми кеңес жұмыстарының кемшіліктерін ғана көріп отырмыз деп сынады мәжілісмен Жаңбыршин. Ең болмаса еліміздегі ғылыми жетістіктер туралы зерттеулер де жоқ дейді ол. А неге бұл мына біздің заңда ол жоқ? Біз ғалымдарға жағдай жасамай, ешқандай ғылым дамымайды. Ол әлеуметтік мәселесі, материал техникалық базасы және жаңа ғылым жүргізуге қажетті лабораториясын жасауымыз керек. Сәтбаев қайда? Есенов қайда? Марғұлан қайда? Оларсыз ешқандай ғылым дамымайды. Мен сондықтан мына заңда біз ондай затты көріп отқан жоқпыз. Ғалымды дайындамай, ғылым дамымайды. Сондай халық қалаулары еліміздегі әрі шетелдік компаниялардың табысының 1% ғылыми зерттеу жұмыстарына бөлу туралы мәселе бақылаусыз қалған деп даурықты. ТШО, Қашағанда, Қарашығанақты еріп отырған әрі компаниялардың қандай қаржы беріп отырғанын ғылым министрлігінің білмеуі ұят дейді. Министр елдегі шетелдік компаниялардың мұндай ерікті түрдегі міндеттемесі барын айтады. Бірақ шынымен қанша қаржы бөлінгенін, бөлінбегенін Саясат Нұрбек білмейді. Енді әр министрлік жанынан кеңес құрып, соны бақылауға алмақшы. Ондай сандық ақпарат менде жоқ, мен жазбаша түрде бәрін сұрап сізге жеткізейін. Yes. Ондай құзырет біздің нақты біздің министрліктің құзыреттілігінде емес бұл сұрақ. Әрине толыққанды көп жағдайларда ғылыми зерттеу жұмыстарға шықпайды, келмейді. Сондықтан ол механизмдерді де біз күшейтуіміз керек. Осы заң жобасында қазір бірнеше күшейтілетін механизмдер көзделген. Енді міндетті түрде ғылыми техникалық кеңестер арқылы өту керек мына жобалар. Оларға біз экспертиза сараптама беруіміз керек. Сондықтан осындай қосалқы мониторинг жасау және сараптама беру механизмдері енгіземіз. Не керек депутаттар бұл заң жобасын жұмыс тобында да майшаммен қараған болатын. Енді жалпы отырысқа шығарған кезде бүкіл кем-кетігін тізіп берді. Тіпті аталған құжаттар жарамсыз деп сынады. Ал министрліктің жұмысын тексеру керек деп шүйлікті. Екі заңды алып та біріктіріп жүрген. Мен қарап отырмын мен тағы да. Ешқандай ештеңе жоқ ішінде. А коммерциализация мен ғылым туралы заңды біріктіріп те әкеліп мына жерге қойып отырмыз. Онда заң бола ма? Сондықтан мына екінші оқылымға дейін мынаның ішінде қажетті дүниелерді кіргізуіміз керек. Жұмыс жасайтын заң болу керек. Әйтпесе бұл холостой патрон болады. Министр такой забалтывает мне, бәрі айтып отырғаны, я жаңағы өтірігін шығарайын деп тұрмын. Что вы говорите сказки о том, что вы приглашаете антикоррупционную службу? У них это называется выявление антикоррупционных рисков. А вы сейчас на всю страну заявляете, я их пригласил. Сондай отырық тайтпан зымында. Алайда ғылым министрі өзіне қатысты айтылған депутаттардың сынын негізсіз деп бағалады. Менің ойымша, жеке пікірімше артып кетті ғой, мынау заң бос, түгі жоқ ішінде. Мен айтып отырмын осындай механизмдер, осындай механизмдер, осындай механизмдер. Онда не оқымаған ол заң жобасын? Кішкене былай қарасаңыз, сында негізі болу керек сынның, иә? Мына жерде мынау жоқ, анау жоқ, не жоқ екенін бізге айтылған жағдайда қазір жұмыс тобы депутаттардың қолында отырып пысықтаймыз, олардың ұсыныстарын енгіземіз. Әлі екінші оқылымымыз бар, уақытымыз бар. Сондықтан бүкіл берілген ұсыныстарды біз пысықтаймыз. Аталған заң жобасы бірінші оқылымда қабылданды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.